Назарларыңызда бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев, армысыздар. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріміз. Әлеуметтік желілерде Қарағанды өңірінің бұрынғы басшысын қолдайтындар табылды. Келмеске кеткен кеңес заманының символдары Қарағандының әр бұрышында әлі жарқырап тұр. Қаламыздың 80 жылдығына орай ақындар айтысы өткізді. Көліктің көптігі ме, әлде авто иелері жол көлік ережелерін сақтамайды ма? Бүгін қаламыздың қақ ортасында көлік апаты орын алды. 5 авто соқтығысқан бұл оқиғада жолаушы тасымалдаушы көлікте қақтығысқа ұшырады. Үнемі көлік көп жүретін Бұхаржау көшесінде арнайы бағдаршаммен қоса жол ережелері стандартқа сай орнатылған. Алайда оған мән бермейтін жүргізушілердің салақтығы түбінде көлік апатын ашыратуда. 45-ші орамдағы 5 көліктің бір-біріне кептелісе соғылуда тәртіпке бағынбай саңды белшеден басқандардың ісі. Оқиға орнында болғандардың айтуынша жеңіл көлік қарсы бетке өтіп кеткен. Алайда оны байқамаған басқа да жүргізушілер тоқтаудың орнына қарсы беттегі көлікті қатты соққан. Әзірге тек бір әйел адам ғана зардап шеккен, шұғыл ауруханаға жеткізілді. Апат орнына келген жол тәртіп сақшылары оқиға байланысты ақпарат беруден бас тартты. Ал кімнің кінәлі екендігі тәртіп сақшыларының сараптамасынан кейін белгілі болмақ. Әлеуметтік желілерде Қарағанды өңірінің бұрынғы басшысын қолдайтындар табылды. Осыдан 3 күн бұрын 2 айға тергеу абақтысына қамалған экс-шенеунікті жақтайтындардың саны бүгінгі таңда 30-дан асыпты. Сондай блогерлердің бірімен тілшіміз сұхбаттасып қайтты. Интернеттегі қолдау шарасы Қарағанды аймағының экс-әкімі Темір Тордың ар жағына түскен күннен басталыпты. Өз ойын алғашқы білдіргендердің бірі қарағандылық Марал Нұртөлеу Бауыржан Әбдішевке деген қолдауын әлеуметтік желідегі өз профилінің басты суретіне Бауыржан Түйтеуұлының фотосын салып көрсеткен. Тіпті бір тәулікте оның айыптылығына сенбейтін 20 адам жиналған, ал қазір қолдаушылардың саны 30-дан асыпты. Бауыржан Түйтеуұлына шын айтқанда мен жаным ашып, бәрі жақсы аяқталғанына тілектеспін. Өйткені ол кісінің осы Қарағанды өңіріне жасаған біршама жақсы істерін де білеміз, көріп жүрміз. Бүгінде Facebook желісінде Бауыржан Әбдішев туралы оң пікірлерін асыға жазып жатқандар көп. Топ құрып бұрынғы облыс басшысын қолдайтындарын білдіріп, қылмыстық іске қатысы барына сенбейтіндер ойларын бүгіп қалмапты. Тәуелсіздік күнін тойламай жаңа жылға дайындықты бастатпаған ең алғашқы әкім. Халық өзі бағасын берер дейді. Халық біз. Бағам жақсы деген баға. Тілектеспін Бауыржан Түйтеуұлына. Бәрі жақсы аяқталсын. Ей, жарайсыздар қарағандылықтар. Ері елдің қадірін біледі. Әкімін осылай сүйетін жұрт аз шығар. Үміттеріңіз ақталсын. Ер жігіттің басына не келіп, не кетпейді. Мен ол кісіні өз ісін тиянақты жүргізген қарамағындағыларды қатаң тәртіп ұстаған әкім деп білемін. Тіпті ел арасында Әбдішев тәуелсіздік күнін қойып, жаңа жылға дайындықты бастатпаған ең алғашқы әкім атағына іліккен. Ал қала тұрғындары бұрынғы шенеуніктің екі бірдей қылмыстық бап бойынша жауапкершілікке тартылғанына әлі сенбейді. Халықтың қамын ойлады деген сияқты. Күдіктіден айыпталушыға айналған Қарағанды облысының бұрынғы әкімі жер телімдерін заңсыз бөліп, қызметтік өкілеттігін асыра пайдаланды деп айыпталып отыр. Бұрынғы шенеунікті тергеу жұмыстарына кедергі келтіреді деген сот 2 айға абақтыға қамауды шешті. Екі тәулік өтпей жемқорлықпен күресушілердің қара тізіміне тұрғын үй коммуналдық шаруашылықтың бұрынғы басшысы Айдос Жакенов пен Саран қаласының экс-әкімі Мұхтар Адамбеков те ілікті. Көп ұзамай құзырлы мекеме қызметкерлері оларды да сұрақ астына алды. Ал тергеу жұмыстары әділ өткенін қалаған Бауыржан Әбдішевтің жақтаушылары болса, қолдау шараларын әлі де болсын жалғастырамыз дейді. Мейрамгүл Салқынбаева, Қайрат Рашитов, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Келмеске кеткен кеңес заманының символдары Қарағандының әр бұрышында әлі жарқырап тұр. Ескі аңсаушылардың шамшырағы іспеттес орақ пен балғаны, елтаңбасы бар елдің төрінен көру көзге оғаш екенін аңғару қиын емес. Бірақ осыған жауапты мамандар қытығына тиетін сұрақтарға қырық сылтау айтып ақталады. Қираған дәуірдің айбары саналған бұл белгі тәуелсіз елімізге қажет пе деген сұрақтың жауабын тілші іздеп көрді. Ел тәуелсіздігін 20 жыл бұрын алса да, Қарағанды Қызыл империяның сарқыншақтарынан әлі арыла алмай келеді. Кеңес дәуірінде өндірісі өрлеп, рухы төрлеген өңірдің бірқатар қалалары мен білім ордалары еңбек қызыл ту орденімен марапатталған болатын. Оның ішінде Қарағанды политехникалық колледжі де бар. Бүгінде егемен елдің 7-ші ұрпағын тәрбиелеп отырған білім ордасы ол біздің мақтанышымыз деген сөзінен таяр емес. Бұл бізге 1967 жылы берілген болатын. Сол кездегі дамып келе жатқан индустриалды Қарағанды
керек мамандарды даярлаудағы жеткен жетістіктеріміз үшін берілген болатын. Ол қазіргі біздің оқушыларға да, бітіріп кеткен түлектерге де, оқытушыларға да бұл үлкен мақтаныш. Осындай мақтаныш белгісін қаламыздың жаңа Майқұдық мәдениет сарайында маңдайына қадап алған. Бұл бір ғана мысал. Тағысы тағы шығып жатса таң қалмайсыз. Қала мәртебесін осыдан тура 69 жыл бұрын алған Теміртаудың да кіре берісінде кеңестің қызыл ту еңбек ордені ілініп тұр. Қарағандының индустриалды жүрегіне айналған Теміртаудың қара жұмыскерлері мен металлургтеріне бұл белгі 70-ші жылдары берілген көрінеді. Әкімшіліктегілер оны алып тастау тарихты жоюмен тең дейді. 58-ші жылдары Теміртауға комсомол жұмыскерлері келіп, шатырда өмір сүрді. Кеңестің ашшысын да, тұщысын да бірге көрді, өндірді, көп қиналды. Бұл орден солардың еңбегі, сол мемлекеттің берген марапаты. Оны басқа қай жерге қоямыз? Ол сол жерде тұру керек, тұрады да. Ал қала белсенділері қираған дәуірдің айбары тоталитарлық режимді насихаттайды дейді. Атауы жат орденді мүлдем алып тастау керек дегенді алға тартты. Бұл кешегі күйреген мемлекеттің белгісі, соның белгі нышаны. Ал біз мүлде басқа мемлекетпіз қазір. Егер біз басқа мемлекет екеніміз дәлелдесек, біз мынандай нышандардан құтылуымыз керек. Ал қираған дәуірдің символдары бүгінгі ұрпаққа керек пе? Нет, конечно, зачем он нужен? Жоқ. Мы как бы независимы. В Казахстане как не нужен? Енді біздің тарихымызды сондай бір нәрсе. Айта кетейік, Молдова, Польша, Литва, Эстония мемлекеттері кеңестік символикаларға қарсы арнайы заң арқылы оларға тыйым салғаны белгілі. Ал біздің елде неге коммунизм елесі әлі кезіп жүр деген сұраққа жауап табылмай ақ тұр. Гүлназия Мирханқызы, Қайрат Рашитов, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, біздің арнамен бірге болыңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюкал, Галвин, Херкюль, сауда белгілермен. Торговая марка Галвин представляет. Эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль Галвин 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета профиль Галвин выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtec не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный. Үдемелі индустриалды инновациялық даму бағдарламасы шеңберінде аймағымызда бірнеше кәсіпорын ісін алға жылжытқан болатын. Солардың бірі нәтиже сүт фабрикасы. Бүгіндері бұл фабрика өнімінің сапалығы мен отандық кәсіпорындардың жетекшісіне айналып отыр. Отандық өндіруші атанған кәсіпорынның тіршілігімен танысып қайтқан тілші материалына. Аймағымызды сүт өнімдерімен қамтып отырған нәтиже сүт фабрикасы 2003 жылы құрылған болатын. Халықты ағайраны мен бал қаймағынан айырмай отырған кәсіпорынның өнімдеріне сұраныс жыл сайын арту үстінде. Даму институттары арқылы үлестірілетін мемлекеттік субсидиялар аясында тас өрге домалаған кәсіпорынның қызметкерлері де заман талабына сай технологиялармен жұмыс жасап жатқандарына қуанышты. Бізде жаңа әрі озық технологиялармен толықтай қамтамасыз етілген өнім сапасына ешқандай күмән танытпауға да болады. Санитарлық жағы да басты назарда. Сүт өнімдеріне тапсырыс берушілер де жетерлік. Нәтиже сүт фабрикасының аясы аз уақыт ішінде ұлғая түсті. Оған дәлел 2009 жылы Астана қаласында кәсіпорынның үлкен филиалы ашылды. Одан бөлек
2013 жылы Шет ауданындағы Қызылқой ауылына өз фермаларын салды. Бүгінде мұнда даланың 200-ден астам сүтті қызыл сиыры өсірілуде. Кез келген кәсіпорын жұмысының ілгері басуы өндіріске қажетті шикізаттың өзінде өндірілуіне байланысты, дейді мекеме басшылары. Біз 4-ші жыл қаржы алудамыз. Биылғы жылы 134 миллион теңге алып, кәсіпорынға қажет 8 көлік сатып алдық. Басқа да қажетті құралдарға қол жеткіздік. Әрине, бұл мемлекеттік бағдарламадан қолдау тауып, ісіміз алға жылжуда. Халық сұранысын қанағаттандыру біздің басты мақсатымыз. Нәтиже сүт фабрикасы жауапкершілік шектеулі серіктестігі сүт өнімдері нарығында биіктерді бағындырып келеді. Бүгінде бірлігі берік, тілегі бір ұжым мүшелері даму жолында еңбек етуде. Мақсат Бисенаев, Олжас Кабасов, Асылхан Амантаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Депутаттық барлау қарағандылық қоғамдық ұйымдар мемлекеттік тапсырыс аясында қандай жобаларды іске асырып жатыр? Сонымен қатар қалалық әкімдік жанынан жастарға арналып құрылған орталық қалай жұмыс істеуде? Осы және басқа да өзекті мәселелер қалалық мәслихат депутаттарының талқысына түсті. Біздің келешек қуатымыз жастарда. Нұр Отан партиясының өкілдері әр аймақта жастармен жұмыс жөніндегі орталықтарды құруды шешті. Қарағандыда бұндай орталық 2013 жылы қала әкімі аппаратының ішкі саясат бөлімінің қолдауымен ашылған еді. Ірі жобаларды айтатын болсақ, біз Қарағанды қаласының 80 жылдық аясында шараларды атқарып жатырмыз. Қазқұлап жастар клубы мемлекеттік тілді үйретіп, қазақ халқының мәдениетін насихаттауға бағытталған жұмыс жасаудамыз. Шараларды атқару барысында жаңа тәртіптерді енгізуге тырысамыз. Жастармен жұмыс жасау орталығының өкілдері мұндағы белсенді мүшелерінің қалай жұмыс атқаратынын депутаттарға айтып берді. Оларға экстремизмнен аулақ болып, патриотизмге тартуды тікелей немесе әлеуметтік желілер арқылы жүзеге асырады екен. Сонымен бірге бюджеттің қайда кетіп жатқанымен орталықтағы проблемалары жайлы белгілі болды. Ең бастысы штаттық бірліктің тапшылығы көрінеді. Мамандардың аздығынан әр студентті қамту да қиынға соғады, дейді орталықтың басшысы. Біз мектептегі, колледждегі ұйымдасқан жастармен жұмыс жасаймыз. Біз жұмыспен қамтылған және қамтылмағандармен де жұмыс істейміз. Оларға барынша уақыт бөлуге тырысамыз. Бізде 16-дан 22-ге дейінгі жастар жұмыс атқарады. Жастардың жұмысына ерекше көңіл бөлуге қалалық мәслихат депутаттары да атсалысамыз деп отыр. Олар не ұсынады, мен соның барлығын қолдаймын. Қаржыландыру барысында бірқатар ұсыныстарды алға тартып көремін. Бюджетті қарастырып жатқанда әлі кездесеміз. Келесі кездесу әлеуметтік психологиялық бейімделу орталығында өтті. Мирдабра қоғамдық бірлестігінің директоры ағымдағы жылы бұл жобамен мемлекеттік тапсырыс аясында айналысуда. Екі баласы бар мына отбасы бастарынан қиын кезеңді өткеруде. Бейімде орталығын оларға тек 10 күн ғана паналауға рұқсат берілген. Мұндағы мамандар барынша қолдау көрсетіп, алдағы өмірін де бақылауға алатын болады. Олардың бірақ күндері қалды. Жатақхана үшін төлейтін ақшалары жоқ. Біз адамдарға барлығын түсіндіріп береміз. Олар орталықта 10 күндей болады. Біз оларға жолдама беріп, кейін адамдар мұнда келіп өмір сүреді. Халық қалаулылары бұндай жобаларды тым құрғанда 2-3 жылға созуды сұраған еді. Бұдан өзге Лучик Надежды қоғамдық бірлестігінің жетекшісі әрі депутат Татьяна Кравченко да жобаларды тоқтатуға болмайды, дейді. Мен осылай ойлаймын, өйткені жұмысты доғаруға болмайды. Мүмкін 75 адам көп емес те шығар, бірақ тоқтауға болмайды, өйткені бұл ұйым келесі жылы да конкурсқа қатысады ғой. Бар көргендерін депутаттар енді тұрақты комиссия отырысында талқылайтын болады, ал өздерінің ұсыныстарын Қарағандының ішкі саясат бөліміне жолдамақ. Мейрамгүл Салқынбаева, Асылхан Амантаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарағанды облыстық мәслихатында сессия алдындағы тұрақты комиссияның отырысы өткізілді. Онда халықты ауыз сумен және шаруашылық тұрмыстық сулармен жабдықтау мәселесі талқыланды. Жиынға сала мамандары мен депутаттар қатысты. Аймақ халқы орталықтандырылмаған ауыз су және шаруашылық тұрмыстық сумен қажетті деңгейде жабдықталуда. Облыста 2500 су көтергіш ұңғымалары бар. Қазақстан заңында көрсетілгендей 50 текше метр суды пайдалануда арнайы лицензия талап етілмейді. Ел ережеде көрсетілгендей шаруа қожалықтарына күніне 50 текше метрден аса қажет болса, құзырлы органдармен шарт жасасу қажет. Су нысандарын, жер асты суларын облыста шаруашылықтар қалыпты пайдалануда. Әзірге күніне 50 текше метрден аса қолданатын шаруашылықтар жоқ. Жалпы облыста ауылдық жерлерде 2020 жылға дейін ауыз су көздерін 80% жеткізу көзделуде. Шаруашылықтар суды қолданғанда техникалық санитарлық талаптар ескеріліп, ысырапсыздыққа жол бермеу қажет. Су ресурстарын белгілі бір жерде пайдалану қажет. Егер қараусыз қалған құдықтар мен су көтергіш ұңғымалар болса, әкімдер қарамағына алады. Және су қаншалықты жеткілікті, осы мәселелерді сала басшыларына қадағалауды тапсырдық. Мәслихат депутаттары қабылданған бағдарламаны ешқандай кедергілер болмағандықтан бірауыздан қолдап, жүзеге асыруға дауыс берді.
Жаңабек Нарв, Айдын Жақан, Асылхан Амантаев, бірінші қараған телеарнасы. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Шаһарымыздың 80 жылдығына және Нұр Отанның 15 жылдығына орай республикалық ақындар айтысы Кеншілер сарайында ұйымдастырылды. Жыр додасына дүлдүл ақындар қатысып, белгілі сөз зергерлері қазылық жасады. Өлең жырға сусаған жұрттың сусын қандырған сөз сайысы көпшіліктің көңілінен шықты. Айтыс ауыз әдебиетінің асыл мұрасы, қазақ өнерінің бренді. Ерлері еңбек еткен жер атты республикалық айтысқа зал да толы жиналды. Өзге шайырлармен қоса Сара мен Ақтөбелік ақын Оразбек Қиынбаев та әртүрлі мәселелерді қозғады. Атап айтқанда ел байлығының далаға кетіп жатқанын, байтақ далада қара көздердің пәтерден пәтерге көшіп жүрген сарайдағы отырған билік өкілдеріне жеткізді. Жақынындай санайтын жат баласын, сондықтан жаратқаннан тілейтінім қазағыма құт қонып бақ қарасын. Даламнан шығып жатқан қара мұнай бөтен елдің меншігі боп қамасын. Сөз сайысында бар қазақтың мұңы мен сыры естер құлақ болса көркем тілмен жеріне жеткізіле суреттелді. Ақындар толғауы 90 қызыл тілге сиғанынша ел бірлігін, қоғамдағы шенеуніктердің жемқорлығын, қызтекелердің көргенсіздігін, сапасыз құрылыстарды да жырларына арқау етті. Ал талай додаларда топ жарып жүрген Жандарбек Бұлғақовтың сөздері де өлеңге сусаған жұрттың айызын қандырып түйдек-түйдегімен төгіліп жатты. Ай мынауың барып тұрған жағымпаздық, спонсор партияны жағалайтын. Әйтпесе сен секілді ойдақтарға шариғаттан жетпеп-пет хабар айқын. Шырылдаған шындық ақындардың алмас тілі мен көрермен атқамінерлер арқылы жоғарыға жетіп жатса, ол да айтыстың қасиетті өнер екендігінің белгісі дейді Жандарбек Бұлғақ. Көпшіліктің де қазылардың да қалауымен Жандарбек бас бәйгені жеңіп алды. Жалпы қоғамдағы барлық тақырыптар кеңінен талқыланды деп ойлаймын, өйткені айтысқа берілген 20 минут. Біз сол регламентті бұзып 30 минут айтысып, барынша сыйдырып қалуға тырыстық. Нұр Отан партиясының өкілдері, арнайы билік басына адамдар келіп отырды. Біздің сөзіміздің бір шумағының бір тармағы жетіп жатса да, ол бүгінгі айтысын жемес деп түсіну керек. Ал белгілі айтыскер ақын Асыларына телеарнасының директоры Мұхамеджан Тазабек халық ақындарды әділ бағалап отырды дейді. Халық әділ болса деген ді. Әсілесе Қарағандыда кейбір жерлерде болған кезде ана қазылардың шешіммен келіспей жатады, немесе бір жерлестікке бүйірі бұрып жататын жағдайлар кездеседі. А мына жерде өнерге қол соғып, майталман ақынға болысып отқанына көзім жетіп, соған бір сүйсініп отырмын. Нұр Отанның 15 жылдығына орай өткізілген айтыс Астанада басталып, басқа да облыстармен қоса біздің өңірде де жалғасын тапты. Енді қорытынды үлкен дода Астанада ұйымдастырылмақ. Жаңабек Нарф, Айдын Жақан, Асылхан Амантаев, бірінші қараған телеарнасы. Дені саудың жаны сау. Аэрофит фитнес клубы қала тұрғындарын, оның ішінде Майқұдық ықшам ауданының тұтынушыларына арнап жаттықтыру филиалын ашты. Жаңа дайындалу жабдықтарымен қамтамасыз етілген ғимараттың ашылу салтанатында бір жылға тегін кіру картасы ойнатылды. Сонымен өзге сыйлықтар да өз иелерін тапты. Открылись мы на новом месте. Нас был один, теперь нас два. Давайте дальше будем вместе. Чего же ждать? К здоровью шаг. Давайте сделаем все мощный. Быть сильным не обязан ты, здоровым быть обязан точно. Аэрофит фитнес клубы бүгінде заманауи дайындалу жабдықтарымен қамтамасыз етілген. Қазір өсу мақсатында әр жергілікті тұрғындардың қалауын қолдаған спорт клуб басшылары Майқұдықтан филиал ашуды жөн санаған. Жаттықтырушылардың өзі жоғары дәрежелі спорт майталмандары. Халықтың сұранысына лайық барлық жағдайлар жасалған дейді олар. Аналогов. Бұл жерде әзірге бізден бәсеке құрайтындар жоқ. Бізде барлығы заман талабына сай жасалынған. Жаттықтырушылар да арнайы курстар оқып, дәрежелерін шыңдағандар. Тұрғындарға жағдайлар жасалынған. Сондықтан барша тұтынушыларды бізге шақырамыз. Ашылу салтанатында фитнес басшылары келушілерге ұтыс ойындарын ойнатты. Алғашқы бір жылдық тегін картаны өз тізгініне байлағанның қатарына Ольга Зайкова кірді. Ол Аэрофит фитнес клубының ашылуына ризашылығын білдірді. Я очень рада, что мен жылдық тегін картасын ұтып алғаныма шексіз алғысымды білдіремін. Қартайған шағымда да денімнің саулығы өте маңызды әрине. Спорт денсаулықтың кепілі. Ауа райын қолайсыздығына қарамастан жиналғандардың саны 200 адамға дейін барды. Жиын концерттік бағдарламамен ұласып, халық жаттықтырушылардың кеңесіне оранды. Аэрофит фитнес клубына барлық жас ерекшелігіндегі қала тұрғындары келіп жаттығуына болады. Келіңіздер, спортпен айналысып, білектің күші мен деннің саулығын ретке келтіруге жаттықтырушылар әрқашан дайын. Аймазағатай, Жақан, Асылхан, Амантаев, бірінші қараған телеарнасы.
Бүгінгі айтар өзекті мәселелер осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, 42-06-49 телефонына қоңырау шалды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше қайын.